Рустем Сыздықов. Қазақ зиялыларының дәстүрлі дінді сіңірудегі рөлі орасан. 99% қазақстандықтар ол зайырлы аудитория мүшелері. Демек, біз зайырлы аудиторияда діни тәжірибеге емес, намаз орамалға емес. Ең бірінші кезекте діни сананы қалыптастыратын ақпарат беруіміз керек. Өте орынды айтып отырсыз, ол ақпарат шарт емес. Ислам әлемінің үлкен ғұламаларының, ғалымдарының кітаптарын шеңберінде беру. Онда діни сананы қалыптастыратын тағатты, классикалық ақпарат сіз бен біздің ата-бабаларымыз, 19-шы ғасырдың ғұламалары мәшһүр Жүсіп, Абай, Ыбырай Алтынсарин, Міржақып Мағжандар толыққанды қалдырып кеткен. Мысал ретінде айтатын болсақ, ең бірінші кезекте мынау адамның діни санасын қалыптастыру үшін бірінші кезекте қазақтың тренді дейміз ба, қазақтың бренді дейміз ба, Абай атамыздың 18-ші, 36-ші, 13-ші қара сөздерін оқуға шақырамын, кеңес беремін. Біздің шығарған әдістемелік құралымызды соның бәрі егжей-тегжейлі жазылып тұр. Екінші кезекте ұлттың тұңғыш ұстазы, қазақты ағартушы болып есептеледі қазақ халқына. Қазақты зайырлы білімге ынталандырған, зайырлы білім ошақтарын ашқан Ыбырай Алтынсарин өзінің «Мұсылмандық тұтқасы» деген трактатында толық жазылып тұр. Мұсылман адам Алланы қалай танып білу керек. Иман деген не нәрсе? Күпірлік деген не нәрсе? Иман қанша бөліктен тұрады? А бұл негізгі сұрақтар, осы сұрақтармен сіз бен біздің бабаларымыздың санасын жаңа теріс ағымдар мүшелері болып жатыр. Демек, біз неғұрлым өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды мемлекет, қоғам, діни қайраткерлерінің кітаптарын шеңберінде біліп қалыптастыратын болсақ, соғұрлым біз басқа жат агрессивті, ксенофобты, маргиналды идеяларды қабылдамаймыз деп есептейміз. Сондықтан мәшһүр Жүсіп Көпеевтің 5 томдығының ішінде Алланы қалай танып білу керек толыққанды мағлұмат бар. Және де ол бабаларымыз даналығын қараңыздаршы, қазақтың санасына Алланы танып білу білімін өлең шумақтарымен, кәдімгі біз қазақ өлең шумақтарына ақынның әудегеніне елеңгеді қаламыз ғой, қарапайым қара сөзбен жеткізген. Абай да, мәшһүр Жүсіп те, шәкәрімдер де. Сондықтан өз кезегінде ең бірінші біздің мақсатымыз халыққа өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды, өзіміздің ата-бабаларымыздың тарихи сабақтастық болып келе жатқан шеңберінде жеткізу болып есептелінеді.